Елімдегі Абу-Даби Плаза кешеніндегі ең биік мұнараға Қазақстан атауы беріледі. Бұл жөнінде Нұрсұлтан Назарбаев мәлімдеді. Белгілі журналист Ләззат Танысбайдың Түркістан көне мен келешек көпірі деректі фильмінде елбасы ең биік ғимарат туристерді тартудың және елорда көркін ашудың негізі болатындығына сенім білдірді. Сұхбаттың толық нұсқасы бүгін 20:00-де Қазақстан ұлттық арнасынан көрсетіледі. Ендігі жылы Құдай бұйырса мынау Абу-Даби Плаза мұнараны Қазақстан мұнарасы деп атаймын. Мұндай биік ғимарат жоқ. Біздің кең даламызда алыстан көрініп тұратын. Мынау не? Бұл Астана ғой, бұл Қазақстан мұнарасы деп айтып жүретіндей болады. Екіншіден, өңірдегі емес, тіпті ең үлкен дүниедегі мешіт салып жатырмыз. Бір жағынан жаңағы діни өзінің мағынасы бар, екінші жағынан туристік мағынасы бар, үлкен әдемі зәулім ғимарат пайда болатын болды. Алдыда Құдай берсе әлі талай ойлар бар.